Ұстағаны адамдық, текті мінез, даналық бар ұстазға тілеймін бақыт, табыс, амандық. Жүрегімнің батырлығы, ұстаз болу, сезімнің ақындығы, ұстаз болу, мінездің күн шуағы, азбайтұғын адамның алтындығы. Баланың сенгені өздеріңіз, сол сенді ақтаумен өрледіңіз. Құтты болсын ұстаздар мерекесі, жана берсін жасампаз еңбегіңіз. Анамдай сіз менің асыл ұстазым. Өтті бізбен көктем, күз, қыш, жазым. Жылдар бойы тәрбиелеп, аялап, болашаққа байтақ бір жол нұсқадың. Ұқсайды күн көзіне. Қолда болса, ұстаздарға сыйлар ем бар байлығын әлемнің бір сіздерге. Ұстаз болу — жүректің батырлығы, ұстаз болу — сезімнің ақындығы, ұстаз болу — мінездің күн шуағы, азбайтұғын адамның алтындығы. Кілтінде әліппе ұстатқан, оқуға іркілмей тоқуға ұстатқан, қамқорлы ұл қызын мұғалім ол біздің. Да, анамызға екінші біз оқысақ сабақты, қуанады анамыздай, қояды бес бағасын. Саған ұстаз тоқытқан арнамақ сөздің мәйегін, арнамақ сөздің мәйегін, шәкірттерің оқытқан, келіп тұр жолдап сәлемін. Жақсы үмітпен мұраттарға жансыздар, әлдилеген шуақтарман. Жатталсын есімдерің жан жүректе, адамның аяулы анасы сияқталған. Біздің жүріп анықпас, еңбегім кетпес далаға. Ұстаздық қылған жалықпас үйретуге балаға. Шын жүректен құттықтаймыз! Покровский атындағы номер 8 орта мектептің 9 А сынып оқушылары атынан құттықтауды қабыл алыңыздар. Құрметті ұстаздар, сіздерді Ұстаздар күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Ғажайып дүние сырын ұқтырып, білім берген, үлкен өмірге ақ жол тілеп аттандырған ұстаздарымызға мәңгі тағзым. Шәкірттеріне аса мейірімді, сөзіне берік, шыншыл мінезді, жүрегі батыр, өнегесі асыл, жаны жомарт, пейілі дарқан, ерен еңбекшіл, байламы берік, ойы өткір ұстаздар. Ұрпақ тәрбиелеу жолындағы толымды еңбектеріңізге шын пейілмен алғыс айта отырып, Ұстаздар күні мерекесімен сіздерді құттықтаймыз. Отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық тілейміз. Ел игілігі үшін еңбекпен етене араласып, жарқын болашаққа қырынды қадам жасаған ұлағатты ұстаздарымыздың өмірі қиындық пен қуанышқа толы. Поздравляем вас с Днем Учителя! И желаем Внимания, терпения, счастья, крепкого здоровья, успехов, хорошего настроения, уважения. Благодаря вам, учителя, мы получаем крепкие знания. С Днем Учителя! Мұғалімдер күні құтты болсын! Сіздерге зор денсаулық, мол бақыт тілейміз. Сіздер бізді неше жылдан бері оқытып келе жатқандарыңызға көп көптен алғыс. Өмір жастарыңызға ұзақ болсын. Әрқашан күліп жүріңіздер. Мұғалімдер күнімен шын жүректен құттықтаймыз!